Ал көліктер тұратын автотұрақ қауіпті аумаққа айналды. Елордада бизнес санаттағы үй тұрғындары арнамызға осылай деп шағымданды. Көп қабатты кешенің астына автожуу және шина жөндеу орталығы ашылған. Көлік өте көп келеді. Қазір балаларды ойнауға да жіберу қауіпті. Ғимаратты да ылғал жайлап барады деген тұрғындармен тілшіміз тілдескен еді. Бұл автожуу орталығы 2021 жылы ашылған. Кешен тұрғындары құқығым сол уақыттан бастап бұзылды дейді. Ашылғанда біз білген жоқпыз. Мынарда халықтар ешкім білген жоқ. Біздерден не рұқсат сұраған жоқ. Жоба бойынша жуу кабиналары орналасқан жер жаяу жүргіншілер жолы болған. Ол жақ жабылған соң тұрғындар көліктердің арасымен жүруге мәжбүр. Возмущен очень сильно. Бұл үй бизнес санатқа жатады. Ішінде барлық жағдай жасалған. Сол үшін қымбатқа сатып алдық. Алайда оның барлығы бізге қол жетімсіз болып қалды. Автожуу жолды жауып тастады. Шағымданып едік, біздің блокқа шығатын есікті шегемен жауып тастады. Бұлары енді басынғандық қой. Күн сайын тонналап су шашатын автожуу орталығынан ылғал да тарап жатқан көрінеді. Мына өтіліп жатыр. Мынау тұз бәрі. Сот 1,5 жыл жалғасып жатыр. Әзірге нәтиже жоқ. Тұрғындар осы уақыт аралығында қорғаушы да жалдаған. Заң маманы автожуудың жұмысы заңсыз, алайда сотта мұны дәлелдеу мүмкін болмай тұр дейді. СС мамандар алдымен тексеріп хат жазды. Я, мойка болмайды деп. Ал соттың өзінде СС-тің маманы айтады, мен маман емес, мен білмеймін дейді. Орталық иелер бізбен тілдесуден бас тартты. Анығын әкімдіктен сұрадық. Эскизным проектом там не было предусмотрено. Үйдің жобасы бойынша ол жерде көлік жуу орталығы болмаған. Оны өзгерту туралы да өтініш түспеді. Яғни заңсыз. Үйдің астындағы паркинг болса, ол паркинг ортақ мүлік болып саналады. Ал енді паркинг ішіндегі орын тұрақ дейміз. Міндетті түрде орын тұрақ ретінде ғана пайдалану керек. Автомойка дейміз, көлік жуу жаңағы нысандары да ондай жерде орналастыруға тыйым салыну керек. Санитарлық талаптарға сай жуу кабинасы 10-нан аз болса, тұрғын үйдің 15 метр, 11 мен 30 арасында болса, 25 метр қашықтықта болуы тиіс. Осы тәртіпті басшылыққа алған тұрғындар соңына дейін күресеміз деп отыр. Қоңғар Алпысбайұлы, Олжас Берікбаев, Бауыржан Бірлібаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Астана.